Қазір әлемде ерекше назар бөлініп жатқан бағыттардың бірі халал азық-түлік мәселесі. Себебі бұл халықтың тән және жан саулығының қауіпсіздігі үшін өте маңызды. Қазір әртүрлі жолдармен өндіріліп жатқан азық-түліктің сапасы да сан алуан. Сондықтан оларды сұрыптап пайдасын халыққа ұсыну өзекті мәселелердің бірі. Осы бағытта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жанынан халал өнімдерін сертификаттау бөлімі ашылған еді. Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Біз арнайы хабарымызда халал сертификаты қалай беріледі? Және өнімдерді зерттейтін зертханалардың жұмыстары қандай? Халал сертификатын алған өндіріс орындарының жай-күйі қандай екенін бақылап, жұмыстарына куә боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Халал сөзі дінімізде тазалық пен адалдықты білдіретін қастерлі ұғым. Алланың берген нығметтерін адалынан пайдаланып, тыйым салынған нәрселерден аулақ жүру әрбір мұсылманның асыл міндеті. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде аш, жалаңаш, үстері, киімдері алба-жұлба, айдалада екі қолын аспанға көтеріп, Раббысына дұға жасайды бір пенде, бірақ оның дұғасы қабыл болмайды дейді. Өйткені оның дұғасы қабыл болмауының себебі оның лұқмасы дұрыс емес дейді. Яғни жеген азығында кінәрат бар. Сол жеген азығы шариғат талаптарына сай емес. Жеген азығы халалдан болмағандығы себепті оның дұғасы қабыл болмайды дейді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасындағы халал өнімдерін стандарттау бөлімі 2014 жылдың 8 қазанында ашылды. Ал 2016 жылдың 22 ақпанынан бастап Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының еншілес ұйымы ретінде халал даму жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болып қызмет атқарып келеді. Бас мүфти Ержан Қажы Малғаужылының қолдауымен жүргізіліп жатқан бұл бастама әр жыл сайын айтарлықтай жетістіктермен алға жылжып жатыр. Халал өнімдерін стандарттау бөлімі арнайы бөлім болып 2014 жылдың 8 қазанында Хазіреті Ержан Қажы Хазіреттің бастамасымен бөлім болып ашылды. Бүгінгі таңға дейін Алла қаласа 3 жылға жуық тәжірибеміз бар. Бөлімнің мақсаты не? Бөлімнің мақсаты осы халал өнімін өндіріп жатқан мекемелердің өнімдерінің 100% халал талаптарына сай болса екен деген мақсатпен жұмыс істеп жатырмыз. Елімізде халал индустриясын дамытудың маңызы зор, себебі отандық, таза өнімді әлемдік бәсекеге қабілетті ететін болсақ, нарықта үлкен сұранысқа ие боламыз. Ары қарай экономикамыздың дамуына айтарлықтай үлес қосылады. Осындай тиімділіктерді ескерген аталмыш ұйым шетелдік тараптармен де байланыс орнатуды қолға алған. Біз жақында біздің бөлімнің басшысы Бейбіт Әліпбекұлы мырза Малайзия елінің Жаким атты әлемдік сертификаттау орталығына барып, келіссөздер жүргізіліп, әлемдік аккредитациядан өту мәселесі алдағы күнде жүзеге жоспарланады. Бүгінгі таңға дейін біз Қазақстан мұсылман діни басқармасы мен өзге мұсылман елдерінің діни басқармасының арасында меморандумдар жасалып, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Атап айтатын болсақ, мәселен, көршілес Ресей менен, Қырғызстан менен, Татарстан менен, Түркия менен, Малайзия, Сингапур елдерімен біз тығыз байланыстамыз. Бұл елдерде халал өнімдердің зор сұранысқа ие болуының ең басты сыры, олар адам денсаулығына да қоршаған ортаға да пайдалы. Себебі халал атауын алған өнімдер арнайы зертханада 100% тексеруден өткізіледі. Бұл тұтынушы үшін де, өндіріс орны үшін де өте ұтымды. Біз жаңағы бірінші Алланың алдында, екінші өзіміздің мұсылмандардың алдында жауап береміз. Осы бетте біз бұны қадағалауға да біз қаттырақ жолға қойғанбыз. Әлем бойынша Малайзия мемлекеті тізгіндеп отырған Total Global Halal Industries атты құрылым бар. Бұл құрылым халал стандарты бойынша дүниежүзілік сауда ұйымына кіреді. Қазір халал индустриясы 122 елде кешенді түрде дамып келеді. 2005 жылы ғаламдық халал өнімнің айналымы 5 миллиард долларды құраса, қазір орта есеппен 4 триллион ақш долларына жеткен екен. Осындай ірі аламаннан біздің елде қалыс қалып жатқан жоқ. 2016 жылғы статистика бойынша Қазақстанда 600-ден астам кәсіпорын Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының халал куәлігін алған. Айта кететін бір жайт, бұл құжатты алған кәсіпорынға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы міндетті түрде өз мамандарын немесе өкілдерін арнайы қадағалау мақсатында бекітіп қояды екен.
Біз жаңағы осы халал сертификатын алған компанияларға біз 2 ай сайын немесе 3 ай сайын тұрақты түрде қадағалай аламыз. Арнайы адам бекітіп қоямыз. Өйткені бұл үлкен аманат. Жаңағы мұсылмандар халал болғаннан кейін, біз сертификат бергеннен кейін сенім түрде сол өнімді алып пайдаланады. Жалпы сертификат бір жылға ғана жарамды есептелінеді. Бір жылдың ішінде сертификат берген мекемелерді, егер жаңағыдай несіне байланысты, біз оны тексеріп отырамыз, ай сайын тексеріп отырамыз, немесе кейбір мекемелерде айына 2 рет тексеріп отырамыз. Жалпы біздің қадағалауымызда, бақылауымызда болады. Енді халал өнімді қалай анықтайды деген сауалға жауап іздесек, осы мақсатпен халал даму жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірлесе тексеру жұмыстарын жүргізетін зертханаға бас сұқтық. Бұл Алматы қаласындағы Қазақ ғылыми зерттеу ветеринария институты. Мұның молекулалық микроағзалар генетикасы, биология және иммунология зертханасында халал сертификаттарын алуға тапсырыс берген өнімдер тексеріледі. Мінекей құрметті көрермендер, халал сертификатын алу үшін өнімдер мына зертханада тексеріледі екен. Біз қазір бақылап жұмыс барысын бірге көретін боламыз. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Қош келдің. Рахмет. Мен Бекболат, осы лаборда жұмыс істеймін, аға лаборантымын. Бүгінгі жұмыстың барысын мен сізге түсіндіремін. Ең бірінші осы халаттың киіміңіз. Бірінші халат киеміз ғой. Яғни бұл жерде тазалыққа баса назар аударады. Назар аударасыз. Аяғыңызға қараймыз. Аяғымызға? Вахина киеміз. Біз дайымыз. Жүріздер. Бұл Бекболат Сәбитұлы атты азамат. Өзі жас, жас та болса бас екен. Зертхананың аға лаборанты болып қызмет атқаратын ол, шұжықтар мен әртүрлі өнімдердің ДНК-сын сараптайды. Қазір ол бізге жұмыс барысының қалай жүзеге асатынын, әрі қандай құрылғылармен тексеретіндігін көрсетпекші. Бекболат, жұмыс барысы жалпы осы жерде жүреді ғой? Да, осы лабораторияның есімі микроорганизм генетикасы, биохимия және иммунология деп аталады. 4 кабинетте, 4 бөлмеде біз осы халдамын өнімдерін, осы бөлмелерді тексереміз өздерін. Халдаму жауапкершілігі серіктестігімен осы не отырғанымыздан, біз жерде осы 4 кабинетте жұмыс жасаймыз. Осы ең бірінші бөлмесі ДНК және РНК бөлігі үшін арналған. Мен сіздерге осы ең бірінші осы бөлмені көрсетейін. Бұл кабинет қалай аталады? Бұл кабинет негізінен микроорганизмдердің бактериялардың ДНК, ал вирустардың РНК бөлігі үшін ДНК бөлу кабинеті деп аталады. ДНК бөлігі. Иә. Онда көрейік. Түсіндіре беріңіз, айта беріңіз. Бұл жерде жаңында айтып өткендей, кез келген заттың ДНК-сы және РНК-сы бөлінеді. Мысалы, бактериялардан ДНК, вирустардың РНК-сы бөлінеді. Осы жерден біздер қабылдаму жауапкершілігімен келісімге отырғандықтан осы заттардың бізге алып келген заттарды келеді бізге. Келген соң біздер ол міндетті түрде келген затты регистрация жүріп тіркейміз. Кез келген сосын болсын, ет болсын, бәрі тексереді осы. Барлығы осы жерде тексереді. Бекболаттың айтуынша бұл қабылданған өнімді тексеретін алғашқы орын. Мұнда келген өнімді өлшеп, сұрыптап, құрамын, ДНК-сын бөліп алады. Бұл аппараттардың әрқайсының өзіндік атқаратын қызметі бар. Маманның айтуынша өнімнің құрамын анықтау үшін бір ғана ДНК бөлшегі аздық етеді, ал келесі бөлмеде соны көбейтетін құрылғылар орналасқан. Бұл екінші бөлмеде болады. Біз бірінші бөлмеде ДНК-ны бөлдік, ал екінші бөлмеде сол ДНК-ны тексеру үшін біз сол реакция қою үшін осы жерде біз сол сіздерге қажетті реакциялық қоспалар дайындаймыз. Реакциялық қоспалар үшін реакция жүргізу үшін қоспалар дайындалды. Енді осыны үшінші бөлмеге алып өтеміз. Жүргізер сіз сол жаққа көрсетейін. Осы бөлмеден шыққан соң біздер осы үшінші бөлмеге кіреміз. ДНК-ны зерттеу үшін реакциялық қоспа дайындалды. Сол осы үшінші бөлмеде біздер осы процесте реакцияны жүргізу үшін осы ДНК-мен реакциялық қоспаны араластырамыз. Осы біздегі ДНК-лар көк штативте тұр, ал реакциялық қоспамыз күлгін светтегі штативте тұр.
Осы екеуін араластыру арқылы шыққан нәтижемізді көру үшін 4-ші бөлмеге өтеміз. Сол жерде анықталады, иә? Сол жерде көреміз өзір ДНК-ны. Онда жүріс көрейік 4-ші бөлмеге. Біздер осы 4-ші бөлмеде осы барлық істелген процестердің барлығы осы жерде нәтижесі көрінеді. Біздер осы 7500 ералтай амплификатор деп аталады. Осы үш бөлмеден алынған барлық процестердің нәтижесін осы бөлмеден көреміз. Яғни бұл біз келген заттарды осы неге 7500 ералтай амплификаторына саламыз. Сол арқылы осыны қоямыз. Талан соң бір сағат күтеміз. Яғни нәтижесі бір сағаттан соң шығады. Осынау құрылғы өңделген өнімнің құрамын сараптайды. Онда белгіленген 36-ға дейінгі сан мөлшері бар. Егер одан асып кетсе, өнімнің құрамы таза емес. Ал ол сан мөлшерінен аспаса, онда шұжық немесе басқа да еттен жасалған тағамдардың құрамында доңыздың ДНК-сы жоқ деген сөз. Осы нәтижесі мінекей көріңіздер. Мына жерде ең бірінші олар жетіне бақылау, контроль. Бұл жерде екі түрлі бояу бар. Ең біріншісін бұл жерде ең бізге зерттеліп жатқан, яғни шұжық құрамындағы, яғни ДНК-сы бар немесе жоқтығын анықтау үшін. Ең бірінші положительный бұл жерде бар. Жасыл сызықты. Бұл қарапайым тілмен айтқанда белгілі бір мөлшер деп аталады. Яғни бұл жерден асса, біздің негізі 35 циклға жүргізіледі негізінен. Бұл жерде цикл бойынша, яғни 33 циклдан асса, жетпей ДНК осы сызықтан көтерілсе, бұл жерде положительный көрсетеді бізге негізге. Ал егер 33 циклдан соң көрсетін болса, ол отрицательный көрсетеді бізге. Біріншісі, яғни сіз көріп тұрғаныңызда, мына жерде положительный болып тұр. Бұл жерде 33 циклға жетпей, мына сызықтан біздің ДНК-мыз уже көрініп тұр, положительный болып тұр. Демек, бұның бұл құрамында ДНК бар. Шошқаның ДНК-сы бар деген сөз. Ал екіншісі отрицательный, мына жерде жоқ, көріп тұрғаныңызда. Яғни сызықтан асып тұрған жоқ. Үшіншісі, төртіншісі, бесіншісі, ал мына алтыншысында уже қараңыз. Жетіншісінде. Яғни көтеріліп тұр. 33-ші циклға жетпей, ДНК-сы көтеріліп тұр мына жерде. Ал мына жерден 8-іншісінде де көрдіңіз. Мына жерде уже көп деген белгі бар. ДНК-сы бар деген сөз. Мінекей осы шыққан нәтижені біз басшылыққа береміз. Басшылық бұдан ары қарай арғы процестерді жүргізеді. Яғни белгілі бір компанияларға болсын, белгілі бір өндіріске өздерінің шұжықтың құрамында, басқа өнімдердің құрамында осы шұжықтың майы или етінің құрамында ДНК-сы бар или жоқтығына байланысты акт беріледі бізге. Халал сертификатын алу үшін барлық өнімдер осындай тексеруден өтеді. Содан Бекболат сынды мамандар зертхана басшылығына зерттеу қорытындысын табыстайды. Кейін ол құжат халал даму жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне беріледі. Ал ұйым зерттеу қорытындысына қарап, сондай-ақ өндіріс орнының жұмысы халал стандартқа сай ма, сай емес пе, соны анықтап барлық жағдай көңіл көншітерлік болғанда ғана кәсіпорынға халал сертификатын ұсынады. Осы кезге дейін осы халал даму жауапкершіліктер сектесімен келісім бойынша 68 өнім зерттедік. Оның ішінде халал даму жауапкершілікке түскен кез келген өнім, мысалы йогурт болды ішінде. Осы Алматы қаласы бойынша, мысалы Тараз, басқа да өңірлерден шұжық өнімдері келеді. Олардың құрамында ДНК-сын зерттеп жатырмыз. Одан кейін майлар құрамында, одан соң маргарин, тағы басқа осы заттарға байланысты. Заттардың чипсі мысалы, сол заттарды бүкіл осы қоғамдық өмірде барлық заттардың көпшілігін уже зерттеп жатырмыз. То, что сейчас производится продукция, на которую указывается. Қазір халал белгісімен шығып жатқан кейбір өнімдер атына заты сай емес. Бұл кедендік одақтың техникалық ережелеріне сәйкес келмейді. Сондай-ақ, құқық бұзушылық болып есептеледі. Біз халал белгісін алған отандық өнімдердің негізгі құрамын зерттей отырып, мысалы, шұжық секілді өнімдердің құрамындағы шошқаның майы бар ма, жоқ па, соны анықтап береміз. Обнаруживается в колбасных изделиях. Зертхана жұмысын бақылай жүріп, халал өнімдердің қандай күрделі жолмен зерттелетініне куә болдық. Бұл жердегі мамандар да бабаларымыздың аманатқа қиянат жасама деген ұлағатты сөздерін құлағына құйып өскен азаматтар екенін білдік. Мұнда тексерілген өнімдер сапалы әрі зиянсыз болатынына көзіміз жетті. Жалпы тағам өнімдерін сатып алған кезде тауардың заттаңбасындағы қоспалар туралы мәліметке мұқият назар салған жөн. Егер оның ақпарат жапсырмасында е деген белгі көрсетілсе, онда өнімге химиялық дәмдегіштер,
жасанды бояу қосылды деген сөз. Олар өнімді бұзылудан сақтағанымен, адам денсаулығына едәуір салдарын тигізеді екен. Дүниежүзілік тамақ өндірісінде азықтық қоспаның үш түрін қолдануға қатаң тыйым салынған. Олар Е-121 қоспасы, қызыл цитрус тағамдық бояуы, Е-123 амарант бояуы, Е-240 формальдегид консерванты. Осындай иелерді көзіңіз шалса, оны алмағаныңыз абзал. Адалас иман беріктігі мен денсаулығымыздың кепілі. Өйткені Алла Тағаланың тыйған нәрселерінен тыйылмау жүректің қарайуына, иманның әлсіреуіне, мінез-құлықтың нашарлауына, тіпті дұға тілектеріміздің қабыл болмауына да себеп болады. Ал адалас өндіретін кәсіпорындардың ісіне Алла береке берсін деп тілейміз. Өзіміз де асымыздың таза болуына, адал болуына барынша назар салайық ардақтағайын.